Атыраудар жексенбі сайын билікке қарсы наразылық білдіріп, орталық алаңға келіп жүрген белсені Макс Боқаевтың жақтастары әкімшілік жауапқа тартылып жатыр. 2016 жылы жерді шетелдіктерге сатуға қарсы митингіден соң 5 жылға сотталған Боқаев биыл ақпан айының басында абақтыдан шыққан және саяси белсенділігін тоқтатпайтынын мәлімдеп, Атырау жұртын әр жексенбі күні алаңға митингіге шақырған. Содан бері 3 акция өтті. Белсенділер конституцияны өзгертіп, билікті парламенттік басқаруға ауыстыруға жетті деп есептейді. Бірақ акцияға адам көп жиналмайды. Ары кетсе, маңында 10 шақты адам жүреді. Сот Боқаевты қолдаған үшін тойған Әубәкірова есімді адамға 145 мың теңге айыппұл салған. 12 наурызда Боқаевтың серіктесі белсенді Әлібек Мұсалында көшеден ұстап алып кетіп, бір тәулікке уақытша қамау изоляторында ұстаған. Оған да заңсыз митингке қатысты деп айыппұл арқалатқан. Мұсаулы бұның астарында Боқаевты қоғамнан оқшаулау идеясы жатыр дейді. Себебі тек бір, Макс Боқаевтың қасына адам болмау керек. Барлық адамдар 28 ақпан күні шыққан адамдар, аз адам Атырауда алаңға шыққан. 28 ақпан күні, 7 наурыз күні, 14 кеше наурыз күні сол адамдар іріктеп, соларға нақты қысым жасайды да, соларды келесі жексенбі күні шығармауға барлық әрекетін салып шартпайды. Тапмаған жасаған қысымы солай деп ойлаймын мен маған. Бірге жүрмес, қасында жүрмес, ешқандай қолдау көрсетпес, өзіңмен өзің болғандай деп, өзіңмен өзің жүр, керек болса тіпті жұмыста тауып беретін деген әңгіме де болуы мүмкін. Мысалы. Боқаев абақтыдан шыққаннан бері құзырлы орындардың бақылауында, сот оның митингке шығуына, алаңдарда, қоғамдық орындарда, қоғамдық маңызы бар мәселелерге қатысты пікір білдіруіне тыйым салған. Бірақ белсенді бұл шектеулердің саяси астары барын айтып, мойындамайды. Максты менсінбейміз, көзге ілмейміз, құлақ түрмейміз, Макстың не істеп жатса да ешқандай жаңа мән бермейміз, назар аудармаймыз. Игнор, толық игнор. Ол бір екіншіден сол қасындағы адамдарды шет-шетінен алып, жаңа бір-бірден алып қорқытамыз, қысым жасаймыз. Сонда түбінде Макс жалғыз өзі қалып қояды. Түбінде қалада жүретін жындылар сияқты өзі жүреді, жаңағы оған ешкім рақымдамайды да бізге сол керегі сол, мақсатымыз сол болады, сол мақсатымызға жетеміз деп біздер солай бағалаймыз. Азаттық тілшісі соңғы бірнеше апта бойы Атырау қаласы мен облыс аймақтарында Боқаев шақырған митингте бой көрсеткендерді полицияға шақырудың себебін сұрап, облыстық полиция департаментіне хабарласқан еді. Баспасөз қызметі жазбаша сауал жолдауды талап етіп жауап бермеді. Азаматтар, Сания Тойкен, Тимур Айтмұхамбет, Азат News.